құстардың қоректену ерекшеліктері құстар әртүрлі жануар тектес және өсімдік тектес қоректі пайдаланады мейлі ірі немесе майда түр болсын олардың әрқайсысы белгілі бір қорек түріне маманданады кейбір түрлері арнайы маманданған мысалға стенофагтар ал басқа түрлері қоректік спектрі кең бұларды эврифагтар деп атайды қоректену сипаты мен жемтігін аулау -ау тәсілі тұмсықтың құрылысына әсер етеді мысалы so, алдарыңызда әртүрлі мысалға пышақ тұмсық тукан шүрегей сұңқар шырша қайық қайықтұмсық алып дегелек қалбағай сұрқарғаш қарабай шыпылдақ біртұмсық шымшық қоқиқаз бір қазан сұңқар шүрегейлердің тұмсық пішіндері көрсетілген есте ұстайтын негізгі жағдай бұл тұмсықтың аяқтың мойынның ұзындықтары бір біріне сәйкестігі мысалға дегелек құтан шаршықшыларды қарасақ мойны да ұзын болады соған сәйкес аяғы да ұзын болады тропикалық ормандардың шырынды жемістерімен қоректенетін кейбір құстардың тұмсығының іші қуыс әрі үлкен болады мысалға тукан мүйіз тұмсықтар біз оған кейінірек тоқталамыз шарқшылардың тұмсығы басқа құстарға қарағанда өте ұзын болады өйткені олар қоректің арасынан қоректі лайдың мен батпақтың арасынан іздейді гүлдің никтармен қоректенетін балсорғыш каливерлердің тұмсығы ұзын болып кетеді ұзын болып келеді қабық арасынан әртүрлі қуыстардан насеком іздейтін жарқыш шиқылдақтардың тұмсығы ұзарған жыртқыш құстар мен балшық құстардың тұмсығы қысқа немесе ұзындау бірақ үстіңгі тұмсығының ұшы міндетті түрде ілгек тәрізді болу керек мысалға сұңқарларда жапалақтада суықсыа бұдан да басқа нағыз түнгі күндізгі жыртқыштардың өзінің жемтігінің аулаға тырнағы күшті ө, жетілген және майысқан жемтігінің аулада ұшып ұстайтын насеком қоректі құстардың тұмсығы кішкентай бірақ үлкен аузы езуінде қылтанаттар болады ол насекомдарды ұстауға көмектеседі мысалы қарлығаштарда тентек құстарда ұзын қанаттарда шыбыншыларда қылқан жапырақты ағаштардың тұқымдарымен қоректенетін қайша ауыздардың үстіңгі астыңғы тұмсығы бір бірімен қиылысады бұл бүршіктің қабығын ашуға көмектеседі көптеген қунақтар мен тоқымашылардың тұмсық қысқа әрі мықты болып жеміс ағаштардың сүйекті тұқымын тістеп оны ұсақтауға жәрдем береді қазіргі құстарда тіс жоқ қорегімен тұмсығымен немесе мүйістес, тіктес төсеніші бар етті қарынмен ұсақталады сондай ақ үм... кейбір құстардың тілі әртүрлі рөл атқарады кейбір жағдайларда ол күшті редукциялаға ұшыраған немесе рөлі шамалы болса мысалы бір қазан су құсындарда басқа жағдайда тіл ағаш жүрегі мен қабық арасынан тар жолдардан жемтігін ұстауға мынау алдарыңызда тоқылдақтың тілі ұзын мысалы ол ұзындығы бірінші жиналып тұрған кезде басын айналып жиналып тұратын болса қаңқасын бас қаңқасында көрсетеді ал ұзарған кезде ол ұзайып шығып ыыы ә, жаңағы ағаштардың арасынан насекомдарды дернәсілдерді тілімен суырып алу мүмкін ә, әртүрлі балсорғыштардың тілі сорғыш ол шірнесін сорады калибри шірнеші бал сорғыш тіл жемтігін мысалы балықты ұстауға тұруға көмектеседі пингвинде жыртқыш құстарда үгіткіш қызметін атқарады азық ретінде майда су омыртқасымен пайдаланатын құстардың тілінің шеті суды сүзу немесе жемтігін ұстап қалу да ерек қызметін атқарады мысалға үйрек, үйрек қаз қоқиқаздарда енді ә, жалпы құстар гитеротропты қоректенетін болғандықтан түрлі органикалық заттарды қоректенеді олар кейде бірінші екінші үшінші реттікте консемент бола алады яғни ә, бір түрі өсімдікпен қоректенетін болса екінші түр сол түрмен оны тағы үшінші түр, оны мен қориктен, яғни, түрі онымен қоректенедіп яғни консементтің бірінші екінші үшінші, үресі, үшінші реттілігі болу мүмкін енді қандай болды жағдай болғанда да олар жаңаға продуценттерді ә, яғни өсімдіктің фотосинтез процесі арқылы жинақтаған энергиясын пайдаланады қоректену қоршаған ортамен энергия зат алмасуының маңызды бөлігі болып табылады яғни қоректену ә, екі түрлі жағдайда жүреді біріншісі жаңағы химиялық ә, құрамның тұрақтылығын метаболизм процесін қамтамасыз ету болатын болса екінші әртүрлі іс әрекетке жұмсалатын энергия жинақтау болып табылады яғни қорегін ұстау және қорту кезінде энергия шығынданады нәтижесінде энергия көзі болып табылатын заттар қорға жиналады енді оның қор ретінде майлар көмірсулар ақуыздар жинақталатыны белгілі яғни жалпы құстар қоректенген кезде қорегін іздейді қоректену қоректенеді және оны қортуға кетеді яғни бірінші қоректерін іздеу ол белгілі бір мінез құлқ ерекшелігіне байланысты болса екінші яғни қоректі аулау әртүрлі өзінің қоректену принципіне байланысты жүретін болса ас қорыту ол физиологиялық процесс яғни оның негізінен ас қорыту жүйесі қоректік объектілерге тікелей байланысты енді құстар класының қоректену спектрі әртүрлі өсімдік жануар түрлі өте кең көлемде қоректенеді мысалға оның негізінде үш топқа бөлуге болады мысалға полипактар өсімдіктер мен жануарлармен қоректенеді бұл топқа ірі қарғалар шағалалар тырналар кіреді бұған қарама қарсы стенофагтар яғни қоректің бір ғана түрімен қоректенеді бір ғана түрімен қоректену арқылы яғни соған бейімделеді ал сондай ақ үшінші топ аралас қоректенетіндер бар яғни бірнеше түрлері қоректермен қоректене береді яғни эврипаг стенофагтан бөлек аралас құстардың арасында мысалға қарлығаштар мен ұзын қанаттарды алатын болсақ ол тек жәндіктерді аулап сол насекомдармен қоректенуге бейімделген ал күшіген марабулар өлекселермен қоректенеді ал бір бірқазан балықшы тұйғындар күшігендер ол тек қана балықпен қоректенетін байқауға болады енді мына жерде қарайтын болсақ мысалға құстардың қоректенуі бойынша насеком қоректіледі өсімдік қоректі жыртқыш деп айтып отырмыз яғни бұл көптеген құстарда ә, жаңа біз айтып жатырмыз ғой қоректену әртүрлі деңгейде жүреді деп яғни белгілі бір экологиялық топтарға жатады мысала фитофагтар өсімдік қоректілер фитофактар бұлар мына қарайтын болсақ құстардың қыстайтын қоректің қорегін мысалы негізінен фитофактар деп айтуға болады міне қарап отырсаңздар дәнді орман жаңғағын жаңағы жеміс өсімдік жемістерін түрлі қоректерді қоректене алады сол сияқты фитофагтар яғни белгілі бір мөлшерде көбіне көбею балапандардың қоректену кезінде көбейеді одан кейін жануарлармен де қоректенетін жағдайлар болады яғни бұған байланысты мысалға энтомофагтар қоректілер. яғни әртүрлі насекомдармен қоректеніп жүре алады сондай ақ ихтиофагтар яғни, hmm. яғни балықтармен қоректенеді мына жерде мысалға жыртқыштар әртүрлі бақамен тышқанмен балықтармен қоректеніп отыр мысалға бұл да мысалға ифагтарға жатқызуға болады сонымен бірге молюскілармен қоректенетіндер бар бұны молокофоктар тобы деп айтылады жалпы жануармен қоректенетіндерді зоофактар дейді гирфотофагтар гирфитофагтар ол қосмекенділермен жорғалаушылармен қоректенеді яғни мысалға жыланшы қатшы осындай ә, топ қосылады капропактар бұлар жаңаға жан жануарлардың саңғырығымен қоректенеді мысалға зымырандар ол кит тәрізді мен ә, ескекаяқтылардың саңғырығымен қоректенеді екен ә, сондай ақ орнитофагтар яғни бір құстар екінші бір құстармен қоректенеді миофактар мысалға мына кемірушілермен ет қоректермен қоректенетін түрлері бар яғни ол қоректенуі әртүрлі ә, әр тобы мысалы әртүрлі қоректенеді мысалға қарайтын болсақ мысалға ә, тоқылдақ қоректеніп жатыр мысалға бұл ә, ағаш жіңінің ішіндегі насекомдарды ә, шоқып шіріп жатқан ағаштардың ішінде насекомдар жейді бұны яғни орман санитары деп те атайды сол сияқты мынау алдында айттық мүйіз тұмсық яғни ә, жемістермен қоректенеді яғни өздері тұрып тұмсығы соған бейімделген мүйіз тұмсық туқандардың тұмсығы соған байланысты үлкен іші қуыс болады яғни жеңіл мынау жа... торғайлар бұлар негізінен енді насекомдармен қоректеніп жатады басқа да қорекпен де қоректене береді мынау жатқыштар өздеріңіз жаңа айтып кеттік тұмсығы иймектелген аяғы иілген мысалға мына бүркітті көруге болады сол сияқты мынау ихтиопак деп жаңа айтып жатырмыз бір қазан балықпен қоректеніп жатқанын көруге болады яғни көптеген құстардың қоректенуі маусымдық өзгеруі тән яғни ә, оның өзгеру дәрежесі қоректену ерекшелігімен анықталады мысалға лаплант қорығының аралдарында жетоқсан сәуір айларында саңырауқұрлар көбіне қылқан және қарағай қылқанжапырақтылар және қарағайлардың жас өркенімен қоректенеді аз мөлшерде шыршаның және аршаның жидектерін жейді ал мамыр айында бұл негізгі қоректке қайыңның шоқ гүлдері мен балаусабұақтары тал шетен көк терек жас бұтақтар қосылады қара иісі мен саңырауқұлақтар раси мәңгі жасыл өсімдіктердің жапырақтары мен былтырғы жидектердің маңыздылығы артады сосын жаздық шөптер гүлдерде орнала бастайды насекомдар мен басқа жануарлар мөлшері тек тамыз, айын тамыз айында тамыз жидектен, шеп, айында тамыз қыркүйек айларында негізінен пісіп жетілген жидек дән жаздық шөп қазан айында құржидектерді саңырауқұллар жидектерді, ә, саңырау жидектерді мәңгі жасыл өсімдіктердің жапырақтарын бұтақтарын жейді бірақ қардың жауы оның қыстық қорекке ауысуына әсер етеді яғни ориалдар мен көптеген құстарда қоректену географиялық өзгеріштікке айқын байқалады қоректенудің өте жоғары өзгеріштігі популяция арасында бір бірімен алшақ аудандары тіпті көрші территорияда мекендейтін популяциялар арасында да айырмашылық болады көп құстардың әр жылдары қорек спектрлер өзгеруі әртүрлі топтардағы қоректің жетімділік деңгейі оның қорына байланысты өзгереді яғни қарап отырсақ құстар енді тіршілік ету жағдайына байланысты қорек ету қоректену спектрінде өзгертіп отырады екен жалпы енді құстардың қоректенуі түрліше өзгеріп отырады мысалға кейбір құстар белгілі бір қорекпен қоректенеді де кейін бір қиыншылық туғанда немесе басқа бір қоректің тиімді болып калориясы жоғары қорек пайда болып соған қоректене бастайтын болса онда сол қорекке ауысып кете